Облыс әкімі Оңдасын Оразалиннің төрағалығымен өткен аппарат жиынында өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуы мен санитарлық-эпидемиологиялық жағдайы қаралды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Нұржауған Қалау өңірдегі эпидемиологиялық жағдайдың тұрақты екенін, коронавирус инфекциясының таралуын болдырмауға барлық тиісті шара қабылданып жатқанын жеткізді. Сонымен қатар жиында өңірдің 2020 жылғы әлеуметтік-экономикалық дамуының алдын ала қорытындысы жасалып, алдағы жылдың жоспары айтылды. Облыс әкімінің орынбасары Руслан Хамбаров негізгі макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша өсім байқалатынын айтты. Аймақта инфляция 107,5%, ал негізгі капиталға түсетін инвестиция 646,8 миллиард теңгені құрады. Бюджет қаржысының 325 миллиард теңгесі игерілді. Сол көрсеткіш бойынша Ақтөбе облысы өңірлер арасында 3-ші орында. Бюджеттің жоспарлау кезіндегі 99,8 миллиард теңгені құрайтын кіріс бөлігі 123,5 миллиард теңгені құрады. Ауыл ел бесігі жобасы аясында 2019-2020 жылдары 107 мың тұрғыны бар 17 ауылда 6,6 миллиард теңгеге 39 жоба жүзеге асты. Биыл 72,5 мың адам тұратын келешегі бар 32 ауылда 7,7 миллиард теңгеге 78 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 41,5 миллиард теңгеге 300 инфрақұрылымдық жоба жүзеге асты. 12 мың адам жұмысқа орналасты, 22,803 жаңа жұмыс орны құрылды. Жол картасы іске асыру арқасында Ақтөбе облысы республика бойынша жұмыссыздық деңгейі 0,1%-ға төмендеген жалғыз аймақ. Осымен бірге жол картасын іске асыру барысында оның алған заң бұзушылықтарын атап өткім келеді. Тексеру комиссиясы мен 14 бюджеттік бағдарлама әкімшілері бойынша аудиторлық тексеріс өткізілді. Қорытысы бойынша 3,5 миллиард теңгеге бұзушылықтар анықталды. Соның ішінде Ақтөбе қаласы, Әйтеке би, Алға, Қобда, Мартөк, Мұғалжар, Ойыл, Хромтау және Шалқар ауылдарында 198 жобалар бойынша 377 миллион теңгеге қыс айларында жұмыс жүргізу, жобалық сметалық құжаттама әзірлеу, орташа жөндеуде қажет етпейтін авторлық қадағалау және тағы басқалары негізсіз артық қаражаттар қарастырылған. Былтыр ауыл шаруашылығы, орман және балық шаруашылығы өнімдерінің жалпы өндірісі 324,7 миллион теңгені құрады. Негізгі капиталға 22,4 миллиард теңге инвестиция тартылды. Өсім 110%. Субсидиялауға республикалық және облыстық бюджеттен 19 миллиард теңге бөлінді. Соның ішінде 863 миллион теңге мал шаруашылығына. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин субсидиялатын әрбір шаруашылық бойынша нақты талдау жүргізуді тапсырды. Осы жылы Ақтөбе қаласында Хромтау, Мәртөк, Қарғалы аудандарында сүт тауарлары фермалар, ет пен жұмыртқа бағытындағы құс фермаларын, бордақылау алаңын, жылыжай, ауыл шаруашылығы өнімін терең өңдейтін экспортқа бағытталған өндірістік кәсіпорындар ашу, өндірістік кооперативтердің тиімділігін арттыру, егістік жерлерді диверсификациялау, үнемі суарылатын жерлерді айналымға енгізу бойынша ауқымды жұмыс жоспарланған. Ал білім беру саласында 20 мектеп салынып, 56 білім беру мекемесі жөнделді, 87 пән кабинеті сатып алынды. Мұғалжар ауданының Қандағаш, Ембі қалаларындағы, Алға ауданының Маржанбұлақ ауылындағы мектептердің, Қарғалы ауданындағы Үнер мектебінің, Ақтөбе қаласындағы Қазанғап атындағы мектептің құрылысы басталады. Жиын соңында Оңдасын Оразалин мемлекет басшысының барлық тапсырмасын орындау үшін барлық шараны қабылдау керектігін атап өтті.